Махаббаттың құдірет күші әлдилеп, екі жастың табыстырған жүрегін. Жастық жалын, асыл арман, ақ ниет, бақыт сыйлап ұсыныпты гүлдерін. Той үстінде, тәтті күнде, тәтті күнде, жас жұбайлар, шат күліңдер, шат күліңдер. Ән салайық, би билейік, би билейік, шарықтасын шаттық үндер, шаттық үндер. Правильно, сезон свадеб, поэтому я вас готовлю, чтобы вы говорили тост на казахском языке. Сәлем, менің есімім Салтанат, мен қазақ тілі мұғалімімін. С вас подписка и ваши заметки в комментариях. Асқар, Айгүл, үйлену тойларың құтты болсын. Пусть будет ваша свадьба благословенной. Үлкен өмірге аяқ бастыңдар. Вы начинаете взрослую жизнь. Қадамдарың